Саламатсыздар ма, құрмет көрермендер, 34-5 сеп 10 сынып алгебра мектеп баспасы теңдеуде жаңа айнымалы енгізу тәсілімен шешімдер делінген. Шешіп көрейік. Біріншісінен бастап. Бізге берген x плюс 1-дің квадраты көбейтілген x квадрат плюс 2x минус 12 тең 0. Енді әртүрлі жолдармен шарып алып, мен әр есепті екі жолмен шарып көрсетейін. Біріншісі x плюс 1-дің квадратын жазайық. Енді 7-ші сыныпта бізді қысқаша көбейту формулаларында a плюс b-ның квадраты a квадрат плюс 2ab плюс b квадрат формуласы бар етін. Екі өрнектің қосындысының квадраты. Енді осы формуламен жазатын болсақ, бізде бұл x квадрат плюс 2x плюс 1 болады. Және көбейтілген x квадрат плюс 2x минус 12 тең 0. Енді мына жерде байқасақ, жақшалардың ішінде x квадрат плюс 2x бар, мұнда да x квадрат плюс 2x бар. Демек осыны біз x квадрат плюс 2x тең 1 айнымалы енгізейік. A, B, S деп енгізсек те болады, мен T деп енгізейін. Сонда бізде бірінші жақшамызда x квадрат плюс 2x-ның орнына T-ны қоямыз. T қосу 1 болады демек. Және екінші жақшамыз ол T-ға тең болып кетті. Минус 12 тең 0. Енді жақшаны ашайық. T-ны T-ға көбейтсек бізде T квадрат болады, плюс T болады, минус 12 тең 0. Ен квадрат теңдеу шықты. Виет теоремасын қолданып тапсақ та болады. Түбірлерін немесе дискриминант арқылы шығарсақ та болады. Жалпы түрде дискриминантпен шығарады. Көпшілік, сондықтан бізде дискриминант арқылы табайық. Жалпы түрде бізде квадрат теңдеу ax квадрат плюс bx плюс c теңдеу болса, дискриминантты v квадрат минус 4 атсы формасымен анықтайтымыз. Демек бізде дискриминант тең болады. Мұнда 1-дің квадраты минус 4 көбейту а'мыз 1-ге тең, және s'ымыз минус 12-ге тең. 1-дің квадраты ол 1, мұнда 2 минус плюсті береді. 4 бірін 4, 4-тен 12-ге бөлсек 48, қоссақ 49, және 49 деген 7-дің квадраты 0-ден үлкен. 49 деген 7-дің квадратын болады. 7, 7, 49. Енді бізде дискриминант 0-ден үлкен болғанда, x бірінші, екінші түбірлеріміз минус v плюс минус түбір астында дискриминант бөлінген 2a формуласымен есептейтінбіз. Енді бізде x емес t болғандықтан t1, t2 дейміз. Минус v деп тұр. Бізде v-мыз 1-ге тең, демек мұнда минус 1 плюс минус түбір асты дискриминант, түбір асты 49-дан 7 жады, өткен 7-дің квадраты 49 бөлінген 2a, a-мыз 1-ге тең, 2 бірім 2 демек. Бірінші қосайық минус 1-ге 7-ні, осын 2-ге бөлейік, плюсын аламыз бірінші. Қоссақ 7-тен 1-ді азайтамыз деген сөз. 6-ны 2-ге бөлсек, бұл бізде 3-ге тең болады. Енді минус 1, минус 7 ол бізде минус 8-ді береді. 2-ге бөлсек, минус 4 болады демек. Мынау бізде Т1, мынау бізде Т2. Енді тапқан мәндерін Т-ны апарып орнына қойып, X-тарды табайық. Сонда бізде бірінші Т1-ді қояйық, Т-ның орнына апарып, x квадрат плюс 2x тең болады демек, Т1 десек болады. Сонда бізде x квадрат плюс 2x тең болады, Т1-міз 3-ге тең болған. 3-ті қарама қарсыға мен сол жағына көшірейік, сонда бізде x квадрат плюс 2x минус 3 тең 0 болады. Дискриминантын табайық тағы да. 2-ның квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту минус 3. 2-ның квадраты 4. Мұнда 2 минус плюсті береді. 4 бірін 4, 4-ші 12 плюс 12 тең 16 және 16 дегеніміз бізде 4-тің квадраты және 0-дің үлкен. Мына бетіне жалғастырайын. Сонда бізде x1, x2-міз бізде формула бойынша минус v, вомыз 2-ке тең демек. Минус 2 плюс минус Burası дискриминант, ол бізде 4 бөлінген 2, амыз 1-ге тең болыптан бөлінген 2. Минус 2 қосу 4-ті аламыз бірінші. Оны 2-ке бөлеміз. Минус 2-ке 4-ті болсақ 2, 2-ні 2-ке бөлсек, ол 1-ге тең болады. Және келесі бізде минус 2 минус 4 бөлінген 2. Bunda minus 6 болады. Minus 2, minus 4. 2-ке бөлсек, minus 3. Сонымен 2 түбір шықты әзірше. Және екінші t2-ні апарып қоямыз t-ның орнына. Демек, x квадрат плюс 2x тең болады t2 десек болады. X квадрат плюс 2x t2-міз бізде минус 4-ке тең болған. Минус 4-ті қарама-қарсыдан бөлген сол жағына көшірейік. X квадрат плюс 2x плюс 4 тең 0 болады. Дискриминантты анықтаймыз тағы. 2-нің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту 4. 2-2 4 минус 16. Бұл жағдайда бізде минус 12. Және кіші 0-ден. Бізде дискриминант кіші 0-ден болған кезде нақты шешімдері жоқ болады. Демек, бұл бізде boş жиын. Демек, жауабын жазсақ болады. Жауабы сонда бізде x1 тең болды 1, x2 бізде тең болды минус 3-ке. Тағы басқаша шығарып көрсетейін осы есепті. Енді біз x квадрат плюс 2x-ті екі өрнектің қосындысының квадратына келтірейік. Бірінші жақшаның өзін жазайық. X плюс 1-дің квадраты көбейтілген x квадрат плюс 2x. Мұнда x плюс 1-дің квадраты болу үшін бізге қосу 1 жетіспейді. Демек, 1-ді қоссақ, 1-ді азайтуымыз керек. Минус 12 тең 0. Мына жер бізде сонда x плюс 1-дің квадратын береді. Сонда бізде x плюс 1-дің квадраты көбейтілген x плюс 1-дің квадраты минус 1 болады. Минус 12 тең 0. Енді осы жерде біз x плюс 1-дің квадратын t деп алайық. Сонда бізде x плюс 1-ның квадратын орнына t-ны қоямыз. Және мұнда жақшаның ішінде t минус 1 болады. Минус 12 тең 0. Мұнда да жақшаны ашамыз. T квадрат болады. Минус t минус 12 тең 0. Мұнда біз t-ны тағы көбейттік, t квадрат. T-ны минус 1 көбейттік, минус t болды. Және минус 12-ні өзін жаздық. Дискриминант арқылы шығарайық тағы да. Вымыз бізде минус 1-дің квадраты, минус 4 көбейту, 1 көбейту, минус 12. Тең болады, демек, мынау бізде 1 болады, мұнда плюс болады. 48 тең 49. Бұл бізде 7-дің квадраты 0-ден үлкен. T1, T2-міз бізде минус в, мұнда 1 болады, демек 1 плюс минус 7 бөлінген 2 болады. Амыз 1-ге тең 2 бөлім 2 бөлімінде 1-ге 7-ні қосамыз, 12-ке бөлеміз. 1-ге 7-ні қоссақ 8, 8-ді 2-ке бөлсек, 4 bu bizde T1. Yani T2'miz 1 azaytıyor. 7 bölüngen 2. 1'den 7'ni azaytsak minus 6. 2'ye bölsek minus 3. Bu bizde T2. Sol menen de olsa T1 men T2'ni apap tınavını koyaq. Birinci biz T1'de koyaq. Sonunda bizde x plus 1'den kvadratı ten boladı. 4'ke elimda x plus 1'de tavayıq. X plus 1 degenimiz ten boladı. Plus minus tübür aslında 4. İki jağında tübür aslına alsaq boladı. Sonunda bizde x plus 1 ten boldı. Plus minus 2. Osıdan endi biz birinci x plus 1 ten plus 2 de alayıq. X tabatın olsaq. Bir qarama qarşıdan bölümünü olsaq da 2 azaytı 1 oladı. X ten boladı. 1 oladı demek. Және minus 2'ni aparıp koyalımız. X plus 1 ten boladı minus 2'ye. Osıdan bizde x ten boladı. Minus 2 minus 1. X ten boladı demek. Minus 3'ye. Mınau bizde 1'inci tübürü. Mınau bizde 2'nci tübürü. Endi 2'nci biz T2'ni aparıp koyaq. T'nın orına sonda bizde x plus 1'den kvadratı ten boladı minus 3'ke. Endi bizde x doğrunu qanday san qoysaq da jaq sanış ters san çıqsa da, oğun çıqsa da məni 10 boladı. Al bizde minus 3 ters san demek. Bu yerdə şeşim yok, boş şeyim boladı demek. Cevabı toğru aldığın hesap siyaqtı bizde x'den 1, x2'den minus 3 alınğı şarğanımızdağıdı 1 men minus 3 çıktı. Endi orqdar ağısı mümkün. X1 minus 3 bolu mümkün. X2'den 1 bolu mümkün. Ol endi mağızlı emes on. Orqdara ağısı da şeşimleri osu oladı. Sonmen birincisini çıxarıp bittik. Екіншісін шығарайық. Сонымен бізде x минус 2-нің квадраты көбейтілген x квадрат минус 4x минус 12 тең 0. Бұны да екі жолмен шығарай алдыңғы есептегідей. Бірінші мына x минус 2-нің квадратын орындайық. Енді бізде a минус b'ның квадраты мына жерде минус болады, айырмашылығы сол. A kvadrat minus 2a plus bu kvadrat болады. Demek birinci жақшамыз bizde x kvadrat minus 2 eselengen birinci örnekten ikinci örnekten көбейтіндісі 2x және 2 көбейтеміз minus 4x болады. Және plus 2'nin квадраты ол 4. Екінші жақшаны өзін жазайық. Енді байқасақ бізде мына жерде x minus 4x бар, мұнда да x квадрат minus 4x, мұнда да x квадрат minus 4x бар. Демек жаңа айнымалы енгізейік. X квадрат minus 4x дегеніміз бізде бір жолы б-ға тең деп алайық. Сонда бізде бірінші жақшамыз b плюс 4 көбейтілген b minus 12 тең 0 болады. Жақшаны ашайық. Бұнымен бұны көбейтсек b квадрат плюс 4b минус 12 тең 0. Дискриминантын табамыз. 4'тің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту минус 12. Мұнда 4'тің квадраты 16. Мұнда плюс болып кетеді. Және қосылған 48 болады. 4'тің 4, 4'тің 2 көбейтсек 48. Қоссақ бізде 64, 64 деген 8'nin квадраты және 0'ден үлкен. Және b1, b2'міз бізде формула бойынша. Минус 17 формуладан бізде бұмыз 4, демек минус 4 плюс минус тубырасы дискриминанттан бізде 8 шығады. Бөлінген 2, ал біз 1-ге тең болғандықтан бөлінген 2. Onda biz qosuni alamız birinci. -4 qosu 8 bölüngen 2. Onda -4'e 8'de olsaq 4 boladı. 2'ye bölsek 2 boladı. Bu birinci tübürü. Bu birimiz. Kelesi bizde -4 -8 bölüngen 2. -12 bölüngen 2. Bu bizde -6. Bu bizde bu 2. Yani sizdir bir desten -4 -18 -12 bölü 2 ten -16 -6 deyip yazsanızlar da boladı. Ben sizlerge tüsünüktü olu için yazıp atırım. Kelesi endi osu мәндерін апап bunu oruna koyayıq. Birinci bizde x kvadrat -4x ten boladı bu 1. Bunda bak koyu vereyim. Sonda bu bizde x kvadrat -4x ten boladı. Bu birimiz somen 2. 2'ni karama karşı tamamen sol jağına köşireyik. Sonda bu bizde x kvadrat -4x -2 tek 0 boladı. Diskriminantını anıqtayıq. -4'tün kvadratı. -4 көбейту 1 көбейту -2 -4'ün квадраты 16. Мына жерде плюс болып кетеді. 4 +8 болады. Бұл бізде 24. Және 24 нөлден үлкен, демек 2 түбірі бар. Вымыз бізде -4, демек формулада минус бар, мұнда плюс болады. 4 +- түбір астында 24. Bölüngen 2, a'mız birge teң bölünген 2. Endi мына жерде біз 24-ті 6 көбейту 4-те ойласақ, демек 4 +- түбір астында 4 көбейту 6 десек, бөлінген 2. Мұнда біз 2-ні алдына шығарып жіберсек болады. Түбірдің сонда бізде 4 +- түбір астында 2 көбейтілген түбір астында 6 болады. Bölüngen 2. Ortak köbültüş 2'ni жақша сыртына шығарып жіберсек, сонда бізде 2 көбейтілген 2 қалды. 4-ті 2 бөлсек 2 +- түбір астында 6. Бөлімде 2 бар, мына 2-лерді қысқартып жіберсек болады. Сонда бізде 2 +- түбір астында 6 болды. Бірінші түбірі плюсін аламыз, екінші түбірі минусын аламыз. Бұл бізде бірінші етін және екіншіден біз v екіні қоямыз. X квадрат -4x те v екі. Демек x квадрат -4x v екіміз бізде -6. -6 +6 көшіреміз сол жағына. Дискриминантын табайық. -4'ün квадраты -4 көбейту 1 көбейту 6 -4'ün квадраты 16. Мына жерде 24, 16-тан 24-ті азайтсақ -8, және бұл бізде 0-ден кіші, демек бұл жағдайда шешімі жоқ, нақты шешімдер жоқ. Демек жауабы сонымен x бірегіміз 2 +- түбір асты 6 немесе x теңдік 2 +- түбір астында 6 болды. Осы есепті тағы басқа жолмен де шығарып көрейік. Алдыңғыдағыдай біз x -4x-ті x -2-нің квадратына келтіруге тырысайық. Сонда мына бізде x -2-нің квадраты көбейтілген x квадрат -4x, және бізде қосу 4 desek azaytı 4 desek boladı. Sonda 4'ten 4'te azaytsak bizde 0 boladı. X kvadrat minus 4x kaytadan çıkadı. Endi mınau bizde x kvadrat minus 4x qosu 4 degenimiz ol x minus 2'nin kvadratını beredi. Demek mınau bizde x minus 2'nin kvadratı kubitilgen. Жақшашында x minus 2'nin kvadratı minus 4. Minus 12 тең 0 болады. Жаңа айнымалы енгіземіз. X minus 2'nin kvadratı bizde. A деп алайық bu жолы. Орнына қойық. X minus 2'nin kvadratının орнына a'nı сол кезде бұл бізде a болады. Көбейтілген. Жақшашында a minus 4. Минус 12 тең 0. Жақшаны ашайық. Аны бөлсек a квадрат минус 4. Аны минус 4-ке бөлсек минус 12 тең 0. Дискриминантын анықтаймыз. Минус 4-тің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту минус 12. Мында жерде бізде 16 қосу 48. Бұл бізде 64. 64 деген 8-дің квадраты 0-ден үлкен 2 түбірі бар. Demek A1, A2'miz bizde. Bunda minus 4. Demek plus 4 buladı. 4 plus minus 8 buladı demek. Bölüngen 2, bölüngen 2 buladı demek. 8'e 4'te kossaq 12, 12'nin 2'ye bölsek 6 buladı birinci tübürü. 4'ten 8'e azaytsaq minus 4, 2'ye bölsek minus 2 oladı. Mınau bizde A1, mınau bizde A2. Және birinci biz A1'ді koyaq. A'nın ornına sonda bizde x minus 2'nin kvadratı тең болып тұр 6-ға. Енді осы жерден 2 жағында түбір астына сап болады. Сонда квадрат жойылады. Сонда x minus 2 тең болады. Плюс минус түбір астында 6. Сонда бірінші плюсын алатын болсақ, бізде x минус 2 тең болады. Түбір астында 6. Осы жерден x табатын болсақ, x тең болады. 2 плюс түбір астында 6. Бұл бірінші түбірі болады. Және екінші түбірі x2. Мына минус 2-ні көшірсек, оң жағына плюс 2 минус түбір астында 6. Немесе жалпы x-тен 2 плюс минус 6 десекте болатын мына жерде. Мына жерде біз x-тен болады 2 плюс минус түбір асты 6 деп жазсақ та болатын еді. Енді жеке-жекеде табатын болсақ, x1 бізде плюсымен аламыз, x2 бізде минусымен аламыз. Енді екінші жағынан бізде x minus 2 тең болады a2-ге. Бірдестен санын қойсақ та болады. X minus 2-nin квадраты тең a2-ге. Осы жерде бізде x minus 2 тең болады. a2 дегеніміз минус 2. Мына жерде квадраты бар. X minus 2-nin бізде енді жақшадан квадраттың ішінде тұрғандықтан оң сан шығады, бізде теріс сан шығуы мүмкін емес, демек шешімі жоқ. Жауабы сонымен бізде x тең 2 плюс минус түбір асты 6 деп жазсақ болады. Мына жерде де біз бірінші a1-ге тең деп жазсақ болады, кейін мәнін орнына қойып жазсақ та болады. X минус 2-nin квадраты тең 6-ға деп жазып алсақ болады. Тең a1 деп. Болмаса бірдестен тең 6 деп жазып кетсек те болады. Сонымен бұнты екі жолмен шығардық. Келесі үшінші есебін шығарайық. үшінші серінде бізде x квадрат плюс 3x қосу 1 көбейтілген x квадрат плюс 3x қосу 3 минус 3 тең 0. Енді мына жерде бізде кішісі x квадрат плюс 3x қосу 1. Мына 3-ті біз 1 қосу 2 деп ойласақ болады. Түсінікті ол үшін жаза салайын. Сонда бізде бірінші жақша x квадрат плюс 3x қосу 1 болса, екінші жақшамыз x квадрат плюс 3x қосу 1 қосу 2. Мына 3-ті біз 1 қосу 2 деп жаздық. Минус 3 тең 0. Сіздер мына екінші жолды жазбай қойсаңыздар болады. Бірдестен x квадрат плюс 3x қосу 1-ді біз t деп алайық. Енді t-ны қоятын болсақ, онда бірінші жақшамыз t болады. Екінші жақшамыз, сонда бізде мына жер бірдей болып тұр бізде. T плюс 2 болады сонда. Жақшаны ашайық. T-ны t-ға қойсек t квадрат плюс 2t минус 3 тең 0. Дискриминантын анықтайық. 2-нің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту минус 3. Мына жерде а-мыз 1-ге тең, с-мыз минус 3-ге тең формуладағы. Және 2-нің квадраты бізде 4, 2 минус плюсті береді. Мұнда 4-4, 4-шін 12. Ол бізде 16, 16 деген 4-тің квадраты 0-ден үлкен, демек 2 түбірі бар. Демек t1, t2-міз бізде минус 2 болады, плюс минус 4 бөлінген 2. Бірінші минус 2-ке 4-ті қосайық, оғышан қоса берсек болады. 2-2-ні 2-ке бөлсек, ол 1 болады. Енді минус 2, минус 4, ол минус 6-ны береді. 2-ке бөлсек, ол бізде минус 3 болады. Мынау бізде t1, мынау бізде t2. Енді осыларды апарып t-ның орнына қояйық. Бірінші бізде x квадрат плюс 3x қосу 1 тең болады t1. Демек x квадрат қосу 3x қосу 1 тең болады 1. Мында 1 мен 1-ді қысқартып жіберсек болады. Таңбалар тең. Және теңдіктің екі жағында тұр. Енді көшірсек те бізде 1 азайту 1 болады да, ол 0-ге айналып кетеді. Сонда бізде x квадрат плюс 3x болды, тең 0 болды. Болмаса мына жанына жалғастырайын. Мына жерге сияды. Мына жерде ортақ көбейткіш x-ті жақша сыртына шығарып жіберсек, жақша ішінде x қосу 3 болады. Бұл бізде толымсыз квадрат болып тұр. С 0-ге тең болып тұр. Енді сонда бізде x 1 тең 0-ге тең болады. Көбейтінді 0-ге тең болады. Көбейткіштердің 1 0-ге тең болса, енді x 2-ні табу үшін x плюс 3 тең 0 дейміз. Осыдан бізде x тең минус 3 екендігі шығады. Бұл екінші түбірі. Келесі t2-ні апарып қойық. T-ның орнына сонда бізде x квадрат плюс 3x плюс 1 тең t2 болады. Демек x квадрат плюс 3x плюс 1 тең болады. T2-міз бізде минус 3 жетін. Минус 3-ті қарама-қарсы таңбамен көшірейік сол жағына. Сонда бізде x квадрат плюс 3x плюс 1 плюс 3 тең 0 болады. Және ұқсас мүшелерді біріктірейік. 1 мен 3-ті x квадрат плюс 3x плюс 4 тең 0. Дискриминантын табамыз. 3-тің квадраты минус 4 көбейту 1 көбейту 4. Мұнда 3-3 9 азайту 16 тең болады минус 7. Минус 7 0-ден кіші, демек түбірлері жоқ. Сонда жауабы бізде x1 тең 0 болды, x2 бізде минус 3-ке тең болды. Сонымен бірінші жолымен шығардық, және екінші жолымен де шығарып көрсетейін. Енді осы есепте біз x квадрат плюс 3x плюс 2-ні мен t деп алайын. X квадрат плюс 3x плюс 1 мен x квадрат плюс 3x плюс 3-тің дәл ортасы ол. X квадрат плюс 3x плюс 2 деген. Осыны t деп алатын болсақ, мынау бізде бірінші жақ шамыз t минус 1 болады. Ал екінші жақ шамыз бізде t плюс 1 болады. Және минус 3 тең 0. Мына жерден екі өрнектің айырмасын қосындысына бөлгенде бірінші өрнектің квадраты t квадрат минус екінші өрнектің квадраты бұл 1 болады. Минус 3 тең 0. Енді мына минус 1 мен минус 3 4-ті береді. T квадрат минус 4 тең 0. Осы жерден бізде t квадрат тең болады 4. T-ны табатын болсақ, плюс минус түбір астында 4. T тең болады демек плюс минус 2-ге. Енді осыны апарып T-ның орнына қоямыз. Бірінші бізде мына жерде сонда бізде T1-іміз 2 дейік, T2-іміз сонда бізде минус 2-ге тең болып тұр. X квадрат плюс 3x плюс 2 тең T1 десек, онда бізде X квадрат плюс 3x плюс 2 тең болады 2, мұнда 2 мен 2-ні қысқартып жіберсек болады. Сонда бізде x квадрат плюс 3x тең болып тұр 0-ге. Енді осыдан шығатыны бізде ортақ көбейтіш x-ті жақша сыртына шығарсақ, x көбейту x плюс 3 болады. Тең 0, x 1-іміз демек 0-ге тең. Көбейтімді 0-ге тең болады, көбейтіштердің 1 0-ге тең болса, және жақшанышы x плюс 3 0-ге тең болса, көбейтімді 0-ге тең болады. Осыдан шығатыны x2 тең минус 3. Енді біз t2-ні апарып қояйық. Сонда бізде x квадрат плюс 3x плюс 2 тең болады t2-ге. X квадрат плюс 3x плюс 2 тең болады, демек t2-міз минус 2. Минус 2-ні қарама-қарсы таңбамен көшірейік. Теңдіктің сол жағына сонда бізде x квадрат плюс 3x плюс 2 болады, тең 0. Ұқсас мүшелерді біріктірейік, 2 мен 2, сонда бізде x квадрат плюс 3x плюс 4 тең 0. Осыдан шығатыны бізде дискриминантты табамыз демек. 3-тің квадраты минус 4 көбейту a'мыз 1-ге тең, және көбейту осы мүше 4, 3-3, 9, азайту 16 тең болды. Енді бұл жағдайда да минус 7 болып тұр, бұл кіші нөлден. Енді демек бізде шешімі жоқ. Өйткені дискриминант кіші нөлден болды, нақты шешімдер жоқ. Жауабы сонымен x1-іміз 0 болды. Тура алдыңғы есептегідей x2-іміз тең болды минус 3. Қай жолмен шығарсақ та бәрібір жауабы 1 шығады. Енді өздеріңізге қай жолы ұнайды, сол жолмен шығарсаңыздар болады. Сіздерге түсінікті болу үшін әр есепті екі жолмен шығарып отырмын. Сонымен 4-ші есепке келдік. Мына есепті де өшірейік. Мұнда бізде x квадрат плюс 3x плюс 3. Екінші жақшада бізде x квадрат плюс 3x плюс 1 тең 0. Енді мына жерде жақшаның ішінде бізде кішісі x квадрат плюс 3x плюс 1, ал 3 деген мына жерде 1 қосу 2. Тура алдыңғы есеп сияқты екен, тек мына жерде жақшалардың орны ғана ауысыпты. Алдыңғы есептегідей, онда біз кішісі x квадрат плюс 3x 61'de biz V deb olayıq. Sonda bizde birinci rakışamız V plus 2 olat, ko'paytirib V plus 1 olat, teng 0. Rakışan aşıq, o men V'ni ko'paytirsak V kvadrat plus 2 V plus 1 teng 0. Diskriminantni temiz. Najdi 2'nin kvadratı minus 4 ko'paytirib A'miz 1'ge teng, S'miz 1'ge teng. 2'nin kvadratı 4 minus bunda da bizde 4 oldu. 0 demek diskriminant 0'den boğanda bir gana tubur olup, nazirde tuburası diskriminant degil bulmaydı. Sonda V bizde teng boladı. Minus V bölüngen EK formulasымен есептеледі. Minus V'miz minus EK. Nazirde bizde 2 koyutu 1'imiz EK. Demek minus 1. Bir gana tuburu oldu. Endi osuna barıp, bunda koyayık ornına. X kvadrat plus 3x plus 1. V'nin ornına barıp koyamız, minus 1'de. Bunda köşiremiz tenglikning sol jağını. Qarama-qarşılığında minus 1'de x kvadrat plus 3x plus 1 teng 0 boladı. Mehajalastıra bilen, sonunda bizde x kvadrat plus 3x plus 2 teng 0. Diskriminantni tamamız 3'nin kvadratı minus 4 koyutu 1 koyutu 2. 3'nin kvadratı bizde 9. Bunda 4 birim 4, 4 etim 8. 1 birin öldüğün mümkün demek 2 tübürü var. X birinci 2 tübürleri demek. V'miz 3'ke teng demek. Minus 3 plus minus tübürasıda 1'den 1 шығады. 2 A'miz 1'ge teng bölüngen 2 demek. Birinci qosuğunu alımız. Minus 3 qosu 1. Bunda bizde minus 2 oladı. Minus 3'ke 1'de qossaq demek minus 1. Bu x birinci tübürimiz. Kelesi minus 3 minus 1 bölüngen 2. Bunda minus 4 oladı. Minus 4'te 2'ye bölsek minus 2. Bu ikinci tübürimiz. Demek javabını jasaq boladı. Javabı sonundan bizde x 1 teng boldı minus 1'ge, x 2 teng boldı minus 2'ge. Yani aldığın eseptegi 2. Roldan çıqarasılayıq bu esepte de. Және басқа да жолдармен шығаруға болады. Әр есепті бір басқа тағы бір жолдан тапса болады. Мүмкін сіздер басқа жолмен шығаратын шығарсыздар, комментарийге жазып кетіңіздер. Егер басқа жолмен шығарсаңыздар. Енді мына жерде дәл алдыңғы есептегідей x квадрат плюс 3x плюс 2-ні біз а деп алайық. Сонда бізде бірінші жақшамыз бізде 1'ge artık a plus 1 boladı. Now bizde a minus 1 boladı. Plus 1 teng 0. Onda demek 2 örneknin qo'shnisining ayırmasını ko'rganda birinci örneknin kvadratı minus 2 örneknin kvadratı. Demek a kvadrat minus 1 qo'su 1 teng 0 boladı. Endi sonda bizde minus 1 men 1'ni qo'saq 0 boladı. A kvadrat teng 0 boladı. Osıdan a teng 0 ekanligi chiqadi. Endi bunda aparıp a'nın ornına 0'de koyaq. Sonda x kvadrat plus 3x plus 2 teng 0 boladı. Diskriminantını anıqtayımız. 3'nin kvadratı minus 4 koyutu 1 koyutu 2 3'ün 9 minus 8 teng 1 1'in öldüğü mümkün demek 2 tübürü var. X birinci 2. tübürler demek. Формула бойынша минус v плюс минус тубырасы дискриминант демек минус 3 плюс минус тубырасы 1'den 1 шығады. Бөлінген 2 a'мыз 1'ge тең демек бөлінген 2. Минус 3 қосу 1'ді аламыз. Сіздер 1'ден минус 2 деп жазсақ та болады. Мында ойша қосып бөлсек демек минус 1 болады. Бұл x1 түбірі minus 3 minus 1 bizde minus 4 2 bo'lsak minus 2 bo'ldi 2-tubiri. Demak javobi sonni bu bizde x1 bu bizde x2. x1 teng bo'ldi minus 1 ga, x2 teng bo'ldi minus 2 ga. Sonundan bari reseptlerdi çıkardık. Yani her resepti iki jolmen çıkarın. Özleriniz kalagan jolmen çıkarıp yürünsenizdir boladı. Yani mınanday bir logikal reseptini şeşim tapıp koyunuzdur. Sırınki şırıplarmen jasalgan iki şırıpını jızıştı arkalı tengdikte durstau kerek. Tengdiktinin sol jağında 11 qosu 9 20, oğun jağında 1 durs emes tengdik. Eğer osın şeşim tapsanızlar komentarığa yazıp ketinizdер. Eğer şeşim tappasanızlar, osınday logikal reseptlerning şeşimi 2-nji logika basqatırış kanalında var. Eğer logikamdı damıtam desenizler, 2-nji kanalga tirkilüge üstüs beremin. Tındagandaryňyzga rahmet. Sağ bolыңыздар.